Қайырлы кеш, әлеумет эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Мейрамбек Серікұлы, әуел аңдатпа. Күн суыды, бірақ Ақмола облысында жол мәселесі әлі толық шешілмеген. А вы кинулись все 15-20 числа, кинулись, чтобы решить эту проблему. Облыс әкімі Ермек Маржықпаев осыған байланысты бірқатар департаменттерді сынға алды. Бұл туралы сәлден кейін мен Жансұлу Жиенқұл тарқатып айтамын. Нұротан партиясының аймақтық филиалында облыс әкімі Ермек Маржықпаевтың қатысуымен саяси кеңес бюросының отырысы өтті. Партияның сайлауалды бағдарламасының жүзеге асуы туралы толығырақ сәлден соң мен Гүлмира Аманбаева баяндаймын. Кәсіподақтар мерекесіне арналған салтанатты іс-шара өтті. Бұл туралы толығырақ сәлден кейін мен Салтанат Сәрсенбайқызы баяндаймын. Қазақстан Орта Азиядағы көшбасшы ел, дүниежүзілік кеден ұйымының бас хатшысы Кунио Микурия осылай деді. Ақордадағы кездесуде тараптар пандемия кезінде елімізде ұлттық экономика мен халықаралық сауданы қолдау жөнінде кешенді жұмыстар талқылады. Қасым Жомарт Тоқаев бұл жұмыстар қарқын ала түсетінін жеткізді. Ал Кунио Микурия Түркістан қаласындағы кедендік инфрақұрылым нысандарын аралағанын айтып, жаңа әуежайдың кедендік рәсімдеу процесін жоғары бағалады. Бас хатшы Қазақстандағы кеден саласының айтарлықтай жетістікке жеткенін атап өтті. Сонымен қатар Қазақстанның электронды кедендік декларациялау рәсімі мен бір терезе қағидатын енгізу тәжірибесі ұйымға мүше көптеген елдер үшін озық үлгі бола алатынын айтты. Сіз Қазақстанның жақсы досы әрі сенімді серіктесісіз. Ұйымның нығая түсуі үшін қосқан үлесіңізді бағалаймыз. Біз дүниежүзілік кеден ұйымының белсенді мүшесіміз. Өзге де халықаралық конвенцияларға қосылдық. Ұйым аясында ортақ жұмысымыз көп. Қазақстан бұл ұйыммен әріптестігін жалғастыра бермек. Сіз елдер арасындағы ынтымақтастықты бекіте түсуге үлкен мән бересіз. Оңтүстік жақтағы Өзбекстанмен шекараларыңызда болдым. Жаңа инфрақұрылым салынып жатқанын көрдім. Бұл сіздердің аймақтық интеграцияға деген ұмтылыстарыңызды білдіреді. Сіздің ел батыс пен шығысты, солтүстік пен оңтүстікті байланыстыратын аймақ ретінде кедендік әкімшіліктер үшін маңызды. Сондықтан әріптестігімізді бағалаймын. Сондай-ақ премьер-министр Асқар Мамин дүниежүзілік кеден ұйымының бас хатшысы Кунио Микуриямен кездесті. Тараптар Қазақстанның транзиттік әлеуетін арттыру және оны жаһандық көлік дәліздеріне одан әрі интеграциялау мәселелерін талқылады. Келіссөз барысында электронды сауданы дамыту мен экспорттық-импорттық операцияларды одан әрі цифрландыруға ерекше назар аударылды. Көлік әлеуетін арттыру мақсатында Қытай-Өзбекстан шекарасында жаңа өткізу бекеттері салынады. Шетелдік мейман Қазақстанда жүргізіліп жатқан кеден және салық салаларындағы реформаларға жоғарғы баға берді. Нұрсұлтанда дін көшбасшылары бас қосты. Елордадағы бейбітшілік және келісім сарайында әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлері съезі хатшылығының 19-шы отырысы өтті. Алқалы жиын былтыр пандемияға байланысты өтпей қалған еді. Жиынға жаһанның 20 елінен делегаттар келді. Әртүрлі сенім-нанымдағы діни көсемдер өзекті мәселелерді талқыға салып, бейбітшілікке үндейтін бастамаларды көтерді. Дін басшыларының алғашқы жиыны 2003 жылы болған еді. Нью-Йорктегі 11-ші қыркүйек оқиғасынан кейін мұсылмандарға деген көзқарас өзгеріп, хақ дінге күйі жағушылар көбейді. Дінаралық алауыздық асқынған шақта Қазақстан әлемді ізгілікке үндеді. Содан бергі 18 жылда 6 съез өтті. Дінбасылар жыл сайын хатшылық отырысында бас қосады. Жиынның өзектілігі күн сайын артпаса кемеген жоқ. Бүгінгі таңда агрессияны, зорлық зомбылықты және кемсету тудыратын өшпенділікке шақыру нақты саяси және әлеуметтік қауіпке айналды. Мұндай үндеулердің идеологияның кесірінен түрлі аймақтардағы тұрақтылық бұзылып, адамдар арасында қақтығыстарға, әскери қылмыстарға, геноцидке әкеліп отыр. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев бұл жиын жер жиһандағы ахуал күрделі кезде өтіп жатқанын айтты. Пандемиямен қатар геосаяси жағдай ушығып, жаһандық қауіпсіздік жүйесі бұзылды. Бұндай жағдайда рухани көшбасшылардың басты міндеті адамдарды бейбітшілік, қоғамдық келісім секілді идеяларға үндеу. Первым президентом Казахстана. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев негізін қалаған бұл бағдар өзінің тиімділігі мен өміршеңдігін дәлелдеп үлгерді. Қазіргі таңда ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың басшылығымен этносаралық және конфессияралық келісімді қамтамасыз ету саясаты жалғасып келеді. Біз әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі мен хатшылық отырысын абырой бедел жинау үшін өткізбейміз. Бұл қазақстандық даму жолының бір тұтас ажырамас бөлігі. Кез келген дәстүрлі дін халықты адамгершілік пен ізгілікке үндейді. Жиынға қатысушылар адамзат осынау қуатты күшті тиімді пайдалану керек деген ойда. Пандемиядан кейін әлем күрделі өзгеріске ұшырады. Дін қайраткерлері мен ресми билік өкілдері жүйелі диалог құра білуі қажет. Себебі қазіргі процестер адамдардың өмір салты, мәдениетіне өзгерістер әкеліп, рухани құндылықтардың құлдырауына әкеп соғуы мүмкін.
Дымбасылардың 7-ші съезі келер жылы 42-те өтетін болды. Форумда пандемиядан кейінгі кезеңде адамзаттың әлеуметтік рухани дамуындағы дін лидерлерінің рөлі кеңнен талқыланбақ. Бизнес үшін мемлекет тарапынан ынталандырудың 20-ға жуық түрі қол жетімді болмақ. Бүгін мәжілісте өнеркәсіптік саясатта қатысты құжат бірінші оқылымда мақұлданды. Заң жобасындағы жаңалықтардың бірі мемлекеттен көмек алатын кәсіпорындар үшін қарсы міндеттемелерді белгілеу. Яғни кәсіпорын жүктелген міндеттемелерді орындамаған жағдайда ережеге сәйкес бюджет қаражатын қайтару тиіс. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин мемлекеттік қолдау шараларын алу кезінде бизнеске мүмкін емес міндеттемелерді жүктемеуге және кәсіпкерлерге талапты қатаңдатпауға шақырды. Как предпринимателю планировать? Мемлекеттен қолдау күткен кәсіпкер өз бизнесін қалай жоспарлайды, ол өзінен не талап етілетін білмейді ғой. Осы заң жобасының үкіметтік нұсқасында да анық көрсетіліп тұр. Кәсіпкер қатаң талаптан құтылу үшін шенеуніктің алдына барып өтініш жасауына тура келеді. Әрі қарай түсінікті, шенеунікке ешқандай бақылаусыз шешім қабылдауға мүмкіндік бер, бірден сыбайластық құқық бұзушылыққа жол ашады. Сондықтан бұл норманы үкіметтік нұсқа бойынша қалдыруға болмайды. Бүгінгі күні шетелдік туристер 5 жылдызды қонақ үйлер мен демалыс орындарына қызықпайды. Олар басқа елге келген соң жергілікті тұрғынның мәдениетін, дәстүрін біліп зерттегілер келеді. Сондықтан да тарихи орындардың құндылығы күн сайын артуда. Қазақстан 16 елге шекарасын ашты. Бұл туризмді дамытуға сеп болмақ. Сондай ақ отандастарымыз ішкі туризмді дамытуды көздейді. Осы жылы оған деген сұраныс айтарлықтай көбейді. Вопросы консолидации общества. Укрепление национальной идентичности. Қоғамды топтастыру, ұлттық бірегейлікті нығайту үшін елдің тарихи мұрасы мен мәдени әлеуетін тиімді пайдалану қажет. Сонымен қатар, халықаралық аренада ұтқыр позиция алудың бірден бір жолы да осы болып табылады. Бұл тұрғыда Қазақстанның мүмкіндіктері кең. Бурабай ауданы Қазақстандағы үздік ондыққа кіретін туристік аймақтардың бірі. Жыл сайын мыңда өңірді дамыту мен инвестициялық жобаларды іске асыру үшін қомақты қаржы бөлініп келеді. Как отметил глава государства в своем послании, мемлекет басшысы өз жолдауында атап өткендей, Қазақстанның ірі экономикасы пандемиядан туындаған қиыншылықтармен бетпе-бет келді. Бұған қарамастан Бурабай ауданындағы туристік келушілердің саны 80 мыңнан астам адамды құрады. Орындармен көрсетілген қызметтер көлемі шамамен 4 миллион теңгені құрады. Біздің аудан инвесторлар үшін тартымды болып табылады. Туризм саласындағы жеке инвестициялардың үлесі шамамен 30 миллиард теңгені құрады. Бұл 500-ден астам жұмыс орнын ашуға мүмкіндік беріп отыр. Статистика бойынша Қазақстанда коронавирусқа байланысты шетелдік туристердің саны азайғаны байқалады. Осыған дейін еліміз жылына 9 миллионға дейін шетелдік туристерді қабылдаса, бүгінде олардың саны 2,5 миллионға дейін төмендеген. Керісінше, ішкі туризмнің көрсеткіштері анағұрлым жақсарып отыр. Ымсындық Наурызбаева, Зарина Жүнісбекова, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Жыр болған жылу мәселесі облыс әкімі Ермек Маржықбаев жауапты департамент жетекшісімен қатар қала және аудан әкімдерін сынға алды. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, жылу құбырларын салуға жөндеуге 13 миллиард теңге бөлінген. Алайда қазандықтардың жөнді жұмыстары уақытында аяқталмаған. И самое главное, то, что мы должны были сделать, мы должны были подготовить город к отопительному сезону. Чего не было сделано. Надо было пешком ходить вместе с подрядчиками. Белгілі болғандай Атбасар, Бурабай, Зеренді ауданындағы орталық жылу қазандықтары жылыту маусымына әлі де дайын емес. Сондай-ақ Степняк қаласындағы Абылайхан шағын ауданы тұрғындары да жылусыз отыр. Сақтықты ұмытып, салғырттық танытқан аудан әкімдері тапсырылған міндетті толық атқарылмаған. Аймақ басшысы жауаптылардан себебін сұрағанымен мардымды жауап ала алмады. Задача была подготовить всех. 25-ші қыркүйекке дейін жылу толық берілуі керек еді. 10 күн өтті. Адамдар тіпті сусыз өмір сүре алуы мүмкін, бірақ жылусыз отыруы мүмкін емес. Қазір пандемия уақыт емес пе? Қаражат бөлінді, алдын ала бәрі жоспарланды. Мектептердің де дайындығы жоқ. Тұрғындарға жылудың жоқтығын мердігерлер дұрыс істемепті деп түсіндірмекшісіздер ме? Бір сөзбен айтқанда, профессионалды тұрғыда жұмыс істей алмай отырсыздар. На подготовку к отопительному сезону выделено 7,1. Жылыту маусымына дайындыққа 7,1 миллиард теңге бөлінді. Оның 4,1 миллиард теңгесі жөндеу жұмыстарына, 2,3 миллиард теңге энергия ресурстарын сатып алуға бөлінді. Бұл жобаларды іске асыру қосымша 21 көп қабатты тұрғын үйді, 189 жеке үйді және 22 әкімшілік нысанды жылумен жабдықтау желілеріне қосуға, сондай-ақ көрсетілетін қызметтердің сапасын жақсартуға мүмкіндік берді.
Жиында автомобиль жолдары мәселесі де көтерілді. Бұл бюджеттен облыстық маңыз бар автомобиль жолдарын жөндеуге 1,3 миллиард теңге бөлінген. Өңірде ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Жақсы, Егіндікөл, Қорғалжын, Зеренді ауданында 117 шақырым жолды жөндеуге қаражат бөлінген. Жансұлу Жиенқұл, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Ақмола облысында Нұр Отан партия сайлауалды бағдарламасының жол картасына енген индикаторлардың 27% жүзеге асырылды. 5 жылға арналған даму жоспарында орындалмай қалу қаупы бар, шаралар да бар. Облыс әкімі Ермек Маржықпаевтың төрағалығымен өткен саяси кеңес бюросының отырысында олқылықтың орнын толтырып, жаңа жобаларға ауыстыру бойынша ұсыныстар ортаға салынды. Халыққа қажеттісі үймен күй. 5 жылда өңірде 3,4 миллион шаршы метр баспана салынбақ. Оның 150 мыңы көппалалы отбасыларға тиесілі болады. Айта кетейік, 8 айда жол картасына енген 1889 жобаның 506 сәтті орындалды. Қалған 1124 жоба жүзеге асырылып жатыр. Айталық бағдарлама аясында талай шаруаның басы қайырылмақ себебі. Іс-шараның басым бөлігі халықтың тұрмысын түзетуге бағытталған. План ввода жилья мы практически исполнили 102%. Халықты тұрғын үймен қамтамасыз ету жоспары 102,15%-ға орындалды. 32 көппалалы отбасы мен 136 әлеуметтік санаттағы азаматтар көптен күткен пәтерлерінің кілтін алды. Жалпы 370 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Халықты сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету индикаторы да 80%-ды құрап отыр. Алда жоспар көп. Жол картасына енген нысаналы индикаторларды уақытылы тапсырып, басқалармен тығыз байланыста жұмыс істеңіздер. Жол картасының іс-шараларын жүзеге асыруда оң серпін байқалады. Айта кетерлігі, пандемияға байланысты орындалмай қалу қаупі бар 4 шара жаңа жобалармен алмастырылған. Организован системный мониторинг. Өңірлік жол карталар бойынша орын алған 22 тәуекелге келетін болсақ, бірқатар жобалар бойынша республикалық бюджеттен қаражат бөлу үшін салалық министрліктерге бюджеттік өтінімдер жолданды. Бірқатар нысандар бойынша өңірлердің әкімдіктері жоба құны ұқсас басқа объектілерге ауыстыру бойынша жұмыстар атқаруда. Нәтижесінде бекітілген жобаға сәйкес жұмыс орындары құрылмақ. Бюро отырысында аймақ басшысы бөлінген қаржының мақсатты игеріліп, нысандардың мерзімінде және сапалы орындалуын баса айтты. Сондай-ақ аудан әкімдері мен басқарма жетекшілеріне бірқатар тапсырмалар жүктеді. Гүлмира Аманбаева, Бауыржан Смағұлов, Берік Манап, Көкше ақпарат. Ақшасы бардың да жоқтың да дастарханнан табылатын ас атасының қымбаттауы алаңдаушылық тудыруда. Нақтырақ айтсақ, Көкшетау қаласының тұрғындары осыдан бір апта бұрын ақсай нан өнімдері бағасының күрт өсуіне алаңдай бастаса, енді қаладағы дүкен сөрелерінде баға шарықтап тұр. Құны негізсіз көтерілген бөлке наны бір дүкенде 168 теңгеден сатылса, ал енді бірінде 175 теңгеден деп тұр. Бұл бұрынғы бағамен салыстырғанда 5-10% жоғары, ал әлеуметтік маңызы бар өнімдердің құны тұрақты болуы шарт. Өңірдегі нан бағасының қымбаттауы жайында әріптесімнің бейне материалында. Бөлке нан құны 10 теңгеге қымбат саудаланып жатыр. Бөлкелі ұнның бағасы 50 теңгеге қымбаттаған, ал қарапайым халық қымбатшылықтың нағыз бидай орағы біткен жақта орын алғанын түсіне алмай отыр. Мы живем в стране, где хлеб у нас растет. Сейчас вот дальше вот все говорят люди, что булка хлеба будет 200 тенге стоить. Это куда же не шло вообще? Я сам вот работаю комбайнером, хлеб этот убираю. А завтра также буду я получать хлеб, покупать за 200 тенге. Это куда? Вообще никуда не годится. Все-таки в Казахстане живем. Свой хлеб, свой урожай. Почему так цены поднимаются, вот это вот мне интересно знать. Немножко ходатайствовать, чтобы это самое, чтобы подешевле было как-то. Или доставщики вот эти обижаются, что солярка вот это все дорожает, дорога. Ну, а люди страдают, а ведь есть семьи большие, голодные сидят, голодные. Қазіргі уақытта мемлекет мониторинг жүргізіп, бірінші сұрыпты нанның бағасы реттеледі деп уәде беруде жауаптылар. Нан тоқаш өнімдерінің барлық түрлерінің ішінен бұл тізімге формалы бидай наны енгізілген. Шынымен де Көкшетау қаласының нарығында жекелеген өндірушілердің нан бағасының өсуі байқалады. Мысалы, Ақсай нан бұл кәсіпорында алғашқы өндірістің нан алынып тасталғанын түсіндіру қажет. Қалай болғанда да облыс әкімдігімен біздің басқарма жағдайды тұрақтандыру бойынша шаралар қабылдауда. Тұрақтандыру қорынан нан жеткізу жұмыстары жолға қойылған. Сонымен қатар макарон өнімдерінің де бағасы өсті. Тамыз айынан бастап макарон өнімдерінің өсімі 1,3%-ді құрады. Салтанат Сәрсенбайқызы, Дархан Мұжыбаев, Дидар Өмірзақ, Көкше ақпарат. Хабарымызды жалғастырамыз. 2019 жыл Қазақстан Республикасының үкіметінің қаулысымен 10 қазан Қазақстан кәсіподақтары күні деп бекітілді. Облыста 1000-нан аса бастауыш кәсіподақ ұйымы бар. Бүгін салтанат түрде мереке иелерінің көп жылғы еңбек тәжірибелері иеленді. Мереке иелерін облыс әкімінің орынбасары Елдос Рамазанов құттықтады.
Қай қоғамда болмасын, жұмыс беруші мен қызметкерлер арасында жалақы төлемеу, жұмысшы құқығын шектеу сияқты түйткілдердің туындап жататыны жасырын емес. Кейде еңбек даулары сот арқылы шешіледі. Осындай жағдайды ушықтырмай, мәселені оңтайлы шешуде үлкен рөл атқаратын қоғамдық маңызы зор бірден-бір институт кәсіподақ ұйымы. Облыстық кәсіподақтар ұйымына 10 облыстық салалық филиал, 27 жергілікті және 1177 бастауыш кәсіподақ ұйымы кіреді. Кәсіподақта 79 мыңнан аса ұйым мүшесі бар. Именно на плечах. Кәсіподақ және олардың бірлестіктерінің рөлі ерекше. Елімізде кәсіподақ қызметін жаңартуда жаңа серпін берді. Бұл күн кәсіподақтар үшін маңызды күн. Біз соларды құттықтауға келдік. Қазіргі таңда еліміздің алдында тұрған әлеуметтік бастамалар мен өзекті міндеттерді жүзеге асыру біз үшін өте маңызды. Кәсіподақтар әрқашан азаматтық қоғамның негізгі тіректері болып қала береді. Шара барысында бірқатар кәсіподақ мүшелеріне алғыс хаттар табысталды. Хочу сказать, кәсіподақ ұйымы атқарып жүрген іс-шаралар ауқымды, бірақ алдағы міндеттер бұдан да орасан зор деп білеміз. Ал оны жеңетін барлық күш бар. Ол бірлікте деп санаймыз. Халықтың бірлігі кәсіподақтың бірлігі. Мерекелеріңіз құтты болсын. Кәсіподақ ұйымы әр ұжымда болу керектігін елбасы атап өтті. Оның тиімділігін әлемдік тәжірибеден көруге болады. Ал кәсіподақтар күніне арналған мерекелік шара концертке ұласты. Сұлтан Сәрсенбайқызы, Дархан Мұжбаев, Көкше ақпарат. Көкшетау қаласындағы жер үйлердің бірінің төбесі құлап, үй иесі оқиға орнында көз жұмды. Төтенше жағдай 6 қазанға қараған түні орын алған. Мекен жайға келген құтқарушылар 58 жылғы әйелдің денесін тапты. Мамандардың айтуларынша, төтенше жағдай орын алған кезде үйде зейнеткердің екі немересі болған. 1978 жылы салынған үй апаттық жағдайда болған. Оның төбесінің шамамен 15 шаршы метр құлап түскен. Ауыр жарақат алған зейнеткер сол жерде көз жұмды. Қазіргі таңда сараптама жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алтыншы қазан, түнгі 12:48-де 101 пультіне Бұлқышев 6 мекенжайында орналасқан жер үйдің төбесі құлап түсті деген хабар келді. Оқиға орнына 12:49-да 2 арнайы техника мен төтенше жағдай департаменті жеке құрамының 9 маманы жіберілді. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында Есіл ауданының құрылыс бөлімі 15 жылдық мерейтойын атап өтуде. Осы уақыт ішінде 21 әлеуметтік инфрақұрылым нысаны салынып пайдалануға берілді. Қазіргі уақытта халықтың әлеуметтік осал топтарына арналған 45 пәтерлі жаңа тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. Аудан орталығы Есіл қаласында Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы бойынша 45 пәтерлі жаңа тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр. Бүгінгі таңда Есіл ауданында 45 пәтерлі тұрғын үй салынуда. Аталған үй облыстық бюджеттен несие қаражаты есебінен салынуда. Құрылыспен айналысатын мердігер ұйым тұрғын үйді пайдалануға беру мерзімін 2022 жылға жоспарлап отыр. Үш қабатты 45 пәтерлі үйдің құрылысына 20-дан астам құрылысшы тартылған. Барлық жұмыстар көрсетілген мерзімге сай орындалады. Мұнда нұрлы жол бағдарламасы бойынша республикалық бюджеттен 45 пәтерлі үйдің құрылысы жүріп жатыр. Ағымдағы жылдың тамыз айынан басталды. Мерзімді аяқтаймыз. Есіл ауданы құрылыс бөлімі 15 жыл ішінде ауыз толтырып айтарлықтай жұмыстар атқарды. Нақтылай келсек, тұрғын үйлер салынып, қайтадан қалпына келтіру бойынша жұмыстар жүргізілді. Халықты ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында су қабылдағыштар салынып, елді мекендердегі сумен жабдықтау жүйесі қайта жаңартылды. Гүлмира Аманбаева, Иван Абнарок, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат. Степногорск ел тәуелсіздігімен қатар дамыған қаланың бірі. Сәулеті сән санап, артып, шаһар шарайын еселеген жаңа нысандар көптеп бой көтеруде. Степногорск қаласы елордадан 185 шақырым жерде орналасқан. 60-шы жылы іргетасы қаланып, құрылыс жұмыстары 80-ші жылдардың соңына дейін жалғасты. 1997 жылы 11 наурызда Ақмола облысы әкімінің шешімімен Ақсу және Бестөбе кенттері Степногорск қаласының шекарасына енгізілді. Аймағымыздағы алтын өндіру ісі мықтап қолға алынса екен. Сондай ақ қаламыз түрлі бағытта дамыса, халықтың әл-ауқаты жақсара түспек. Степногорскіде химия, машина жасау, микробиология, тамақ, құрылыс материалдары кәсіпорындары, энергетика саласы жақсы дамыған. Негізгі кәсіпорындары кен химия комбинаты жұмыс істейді. Наши музеи, материалы о ветеранах Великой Отечественной войны. Біздің мұражайда Ұлы Отан соғысының ардагерлері туралы материалдар, мемориалдық тақтада ұрыс даласынан оралмаған жауынгерлердің тізімдері қойылған. Туған өлкемді құрмет тұтамын, туған жерімді дәріптеймін атты басылымда қаланың тарихы туралы материалдар жинақталған.
Мұнда телефон станциясы, жеті аурухана, тоғыз емхана, жеті дәріхана, қазіргі заманғы жабдықтармен қамтамасыз етілген мың орындық аурухана кешені бар. Сонымен қатар мектепке дейінгі білім беретін 38 балалар мекемесі, жалпы білім беретін 13 екі кәсіптік техникалық мектеп, станциялар, мәдениет сарайы, 9 клуб, 12 кітапхана, мәдениет және демалыс саябағы қарастырылған. Жансұлу Жиенқұл, Айгерім Бегенова, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Ел тәуелсіздігін алғаннан кейінгі кезеңде жас отан жастар ұйымы құрылды. Көптеген жылдар бойы ол жас саясаткерлердің тұтас ұрпағын тәрбиеледі. Ақмола облысы жастар қанатының белсенділері күн сайын ел болашағының дамуына үлкен үлес қосуда. Қазақ елінің дамуына қосар үлесіміз мәңгілік. Волонтерлік қызметінің мәнін дәл осылай түсіндіруге болады. Жас отан жастар қанатының белсенділері 2014 жылы Феникс волонтерлар орталығын құрды. Ұйымның басты міндеті жастардың қайырымдылық рухын дамыту. Олар ерікті еңбек идеяларын қоғам игілігі үшін насихаттайды. Есть одна из акций, которая скоро уже будет действовать, это снежный десант. Жақында әрекет ете бастайтын акциялардың бірін қыс мезгіліне жоспарлап отырмыз. Қар жау, боран болатындықтан тұрғындардың көбісі үйге өтетін жолды тазарта алмай қиналатыны анық. Біз мұндай жағдайларды алдын алу жұмыстармен айналысамыз. Сондай-ақ атаулы көмек те береміз, яғни үй шаруашылығымен айналыса алмайтын, айналысып үйренбеген жандарға қол ұшын созуды көздеп отырмыз. Біздің еріктілер көмек беруге әрдайым дайын. Сондай-ақ жастар қала өміріне белсенді араласады. Бұл экологиялық акциялар, мәдени білім беру бағдарламалары, халықтың түрлі топтарына психологиялық және әлеуметтік-педагогикалық қолдау көрсету болып табылады. Бүгінгі таңда ұйымда жоғарғы оқу орындарының студенттерінен құрылған 100-ден астам адам бар. Я хотел вам рассказать о акции. Сіздерге диспетчерлік қызмет акциясы туралы айтқым келеді. Мысалы, бізге мүмкіндігі шектеулі адам көмекке мұқтаж деген өтініш келеді. Біз мекен жайға барып, қолымыздан келгенше көмек береміз. Қарт адамдарды емханаға апарамыз, дәрі-дәрмек сатып аламыз. Орталықтың мақсаты белсенді азаматтық ұстанымды тәрбиелеу, көшбасшылық қасиеттерді және патриоттық сезімді қалыптастыру. Қазіргі уақытта ұйым жанында еріктілер мектебі де жұмыс істейді. Ұмсындық Наурызбаева, Назира Балташева, Марат Ахметжанов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Биыл Көкшетау қаласындағы сахна тарландарының ұясына айналған қара шаңырақ Шахмет Құсайынов атындағы қазақ музыкалық драма театрының негізі қаланғанына 25 жыл толып отыр. Театр салтанат түрде 25-ші мерейтойлық маусымының шымылдығын тұрды. Айтулы мерекеге келген қонақтардың қарасы да қалың. 1996 жылы 6 наурызда театр ұжымы Ақан сері Ақтоты қойылымымен шымылдығын түрген болатын. Ал негізі қаланған 25 жыл ішінде бағындырған белестері аз емес. Бүгінге дейін ұжым республикалық халықаралық дәрежедегі байқауларға қатысып, биіктен көрініп жүр. Бүгін енді біздің жаңа Шахмет Құсайынов атындағы Ақмола облыстық қазақ музыкалық драма театрының 25-ші маусымының ашылуы. Бұл ашылуды жылдағы әдетіміз бойынша премьерамен ашамыз. Өйткені жылда сезон жапқан кезде де, ашқан кезде де премьера жасайтынбыз, бірақ биылғы жылымыз жаңа ерекше. Өйткені 25 жыл, 42 айының 26-сы кезінде, 25-26-сында жаңа үлкен театр фестивалімен өткіздік. Мерейтой аясында тендерге түскен келіншек атты жаңа туындының тұсауы кесілді. Сондай-ақ қазіргі уақытта менің әкем, портрет победителя, моя подруга Мира сияқты қысқа метражды фильмдер мен драмалық сахналар көрермендер көңілінен шығуда. Театр ұжымы балаларға арналған қойылымдардың санын арттыруды да көздеп отыр. Көкше руханиятында олар орны ерекше бір үлкен өнер ғимараттарының бірі осы Шахмет Құсайынов атындағы қазақ музыкалық драма театры. Бұл театр биыл енді бүгін кезекті 25-ші театр маусымын ашады. Бұл қойылымды арнайы Алматы қаласынан келіп Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері үлкен тұлға қазақ халқына әйгілі тұлға өзі әртіс өзі режиссер Оразхан Кенебаев ағамыз келіп сахналаған. Шара барысында поэзия кеші ұйымдастырылып, талантты жастар өз өнерлерін халық назарына ұсынды. Көрермендер мерекелік көңіл күймен жиналып, театр ұжымына қошемет көрсетті. Мұсындық Наурызбаева, Медет Қайыркенов, Берік Манап, Көкше ақпарат. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай. Жақсы жаңалықпен жолыққанша аман сау болыңыздар.